Қатты дүние физикасында мезбор эффектін қолдану пәні бойынша. Екінші дәріс. Дәрістің тақырыбы – кристалдық тордың динамикалық қасиеттерін зерттеу. Қарастыратын сұрақтар. Біріншісі – резонанс жылудың температуралық тәуелділігінен Дебай температурасын анықтау. Екінші сұрақ – қорытпалардың ауысу деңгі күйін зерттеу. Меншікті жылу сыйымдылығы, серпімді тұрақтылар және тағы басқалар – кристалдардың қасиеттері тордағы атомдардың тербелістері мен атомаралық әсерлесу күштерімен анықталады. Дебай моделінде бір ғана параметрді, яғни Дебайдың сипаттамалық температурасын қолданып, кристалдың көптеген макроскопиялық сипаттамаларын бағалауға болады. Дебай-Валлер факторының шамасы осы параметрдің функциясы болғандықтан, оның шамасы эгрес өлшеулерінен анықталады. Дебай температурасын F температуралық тәуліктен есептеуге болады. Жұқа жұтқыш жуықтауында эксперимент спектрінің ауданы мезбауырлік кванттарының жұтылу ықтималдығына тура пропорционал. F дельта дельта ДТ функциясы эксперименттік және теориялық мәндерінің сәйкестенгенінен дельта Д параметрі таңдалады. Осындай есептеулер феррум 38% марганец және феррум 36% никель парамагнит таустенит қорытпалар үшін жасалынды. Өміртексіз деформацияда тұрақты марганцтік таустенитте никельдіке қарағанда қатаюы қарқыны өтеді. Бұл тор ақауларының энергиясы төмен және ығысу модулі жоғары, пайыз шегінің жоғары шамаға ие болуымен себептелінеді. Эгрес әдісімен марганцтік және никельдік аустениттердің Дебай температуралары 405 кельвин және 360 кельвин сәйкесінше анықталды. Жасалған ұйғарымдарды ескере отырып, алынған шамаларды аталған қорытпалардың торларында байланыс күштерінің өзгешілігін сапалы түрде бағалауға қолдануға болады. Айтарлықтай есептеулерде алынған ТТД параметрлерінің мәндері басқа әдістердің мәліметтеріне сәйкестенеді. Темір марганцті аустениттің Дебай температурасы темір никельдікке қарағанда жоғары болу торда байланыстар күштіру екендігін білдіреді. Кристалдық Дебай температурасынан анықтауға қолданылатын басқа әдістермен салыстырғанда эгер спектроскопия әдісінің ешқандай артықшылығы жоқ. Мезбауырлық өлшеулер әртүрлі атомдық конфигурациялардың тетта-ай эффектісі эффективті локальды Дебай температурасын, яғни тордың бірегей сипаттамасын анықтап, кристалдағы атомдардың әртүрлі жақын аймақтарымен байланысты бағалауға мүмкіндік береді. Мысал ретінде қарастырылатын 110G13 көміртекті марганецтік болаттың Гатфилд болаты деп аталатын жұтылу спектрі 2:1 суретте келтірілген. Бөлме температурасын өлшенген Гатфилд болаттың жұтылу спектрі. Аустенит торына көміртекті атомдардың енуі темірдің резонансы ядроларының жақын аймағындағы симметриялығын төмендетеді. Спині I 2:3 ядроның энергетикалық деңгейі бір текті емес, электрик өрісте екі деңгейшікке ыдырайды. Осында ядроларының жұтылу спектрі дублет болып табылады. Егер резонанс ядроның жақын аймағында көміртекті атомдары болмаса, оның орналасу аймақта электр өрісі градиентінің симметриясын бірінші жуықтауда кубтік деп есептеуге болады. Мұндай ядроларда спектрде жалғыз сызық сәйкес келеді. Нил температурасынан жоғары температураларда Гатфилд болаттың спектрі бірінші жуықтауда екі негізгі компоненттердің суперпозициясы ретінде қарастыруға болады. Біріншісі синглет сызығы, жақын аралық қуыстарда көміртек атомдары жоқ, феррум 0 темір атомдарына сәйкестенеді. Қоршау конфигурацияларының ықтималдылығы P0. Екіншісі дублет, жақын аймағында бір көміртек атомы бар, феррум 1 темір атомдарына тән. Қоршау конфигурацияларының ықтималдылығы P1. Енді жаңа қарап отқандай, синглет ол жағы темірдің жақын аймағында көміртек атомдары жоқ, ал мына жерде дублет ол темір аймағында бір көміртек атомы бар. Сонда мынау
қорытынды мына спектр, менбалық эксперименттің мысалы спектр ол екі сондай дублет, екі базадан тұрады. Конфигурациялардың дебат температурасы спектр компоненттер қарқындылығының температуралық тәуелділігінен анықталады. Екіде екінші сурет. Феррум 0 үшін тетта 1 тең болады 380 кельвин, және феррум 1 үшін 470 кельвин. Анықтау қателігі плюс-минус 40 градус кельвин. Гатфилд болатының тортында көміртек атомдарымен көршілес болуы темір атомдарының байланыс күшін жоғарылатуына өлшеулер нәтижесіне көрсетілді. Нәтижесінде 2-2 суретте феррум 01 және феррум 12 ядроларының резонанс жұтылудың температура тәуелділігі. Яғни феррум 01 деген ол деген феррум 0 ол темір атомдарына көршілес көміртек атомдары жоқ, ал феррум 1 және екінші қисық мынау жерде көрсетілген ол көршілес атомдарына атомда бір көршілес атомы бар көміртек атомы. Көптеген жүйелердің кристалдарында құрылымдық фазалық ауысудың температурасының аймағында электрик өткізгіштің, жылу өткізгіштің, серпін модульдерінің және тағы басқалар өзгеруі байқалады. Осы аралықтарда атомдардың жылылық тербелістерінің амплитудасы өсуі тіркеледі. Фазаның мұндай күйіне диффузиясы түрленуі қатысты мартенсит алды, ауысу алды күй ұғымы қолданылады. Егер спектроскопиясы қатты дененің фазалық ауысудың алдындағы күйі зерттеуінің тиімді әдісі болып табылады. Себебі резонансы жұтылудың ықтималдылығы атомдардың тербеліс амплитудасына, кристалдың күштік тұрақтыларына тәуелді. Егерес әдісімен фазалық ауысу нүктесінің аймағында тордың тұрақсыздануы және оның жұмсаруы анықталды. Мартенситтік түрленудің алдында феррум 22, феррум 27% никель қорытпаның аустин зерттелінді. Бұл қорытпада кюри температурасы суытылу кезінде мартенситтік түрленудің басталу температурасынан төмен. Сондықтан гамма фазының қасиеттеріне магниттік ауысулары әсер етпейді. 2-3 суретте әр түрлі температурда аустениттің бауырлық спектрлер келтірілген. Минус 25, 0, 25 градус Цельсий. Мартенситтік түрлену температурасының жақын аймағында резонанс спектрінің ауданы айқын азаяды. Эффектінің теориясы бойынша температура төмендегенде фанонсыз жұтылудың ықтималдығы арту керек. Мұндай тәуелділік әс температурадан алыс температураларда байқалады. Бірақ та фазалық ауысу басталмас бірнеше 10 градуста Дебай-Валя тәуелділігінің ауытқуы байқалады. 2-4 сурет. Бұл гамма-альфа түрлену интервалына жақындағанда квадраттық орта мән ғысымының өсуін білдіреді. Айтарлықтай, мартенситтік түрленудің изотермиялық кинетикасы бар үлгілерде, атермиялық кинетикасы барлары қарағанда фазалық ауысу температурасына жақындағанда резонансы сызығында ауданның азаю эффектісі әлдеқайда төмен. Сонымен зерттелінген қорытпада атермиялық түрлену аустениттік қатты жұмсарған кристалдық торда болады. 2-4 сурет. Феррум 27 атомдық пайыз никель қорытпаның резонанс жұтылдың салыстырмалы шаман температуралық тәуелділіктері. Температураға байланысты ықтималдығы мензерлер дәрежеде изотермиялық минус 5 және де көрсетілген минус 5 және атермиялық минус 30 кинетикасы үшін мартенсит түрленудің температураларын көрсетіп тұр. Тұтас сызықтар мен көрсетілген бұл Дебай температуралар үшін резонансы жұтылдың есептеген мәндері белгіленген. 1-ші, 2-ші, 3-ші, 4-ші, 5-ші, 6-ші бұл сәйкесінше 450 кельвин, 400, 325, 300, 275 және 250 градус кельвинде. Мартенсит түрленудің басталу температурасына жақын аймағында феррум марганец жүйе аустениттің мезбауырлық зерттеулері өткізілді. Бір фазалық аймақтан феррум 8% марганец және феррум 10% марганец қорытпаларын 900 градус температурадан суытқанда МС 50 градус жетпей гамма кванттарының резонансы жұтылуының ықтималдылығы азаю бастайды. Бастайды да
түрлерінің басталуы нүктесінде минимал шамаға жетеді. Сонда F шаманың максимал азаюы 20% құрайды. MS температурадың алыс аймақтарда F температура төбеділген дебайлыке сәйкестенеді. Яғни сондай дебай ол қалы береді. 1000 градус температурадан суытқанда таза темірдің резонансы ықтималдылығының температура тәуліктерінен жасалған зерттеулерінде гамма-альфа түрленің ауқымында оның тек секірмелі өзгеру анықталды. Осы ауқымда қандай болса да аномалия байқалмады. Күштік тұрақтылар аусинитте аусуының басталу температурасына жақын нүктеде мартенситке де өзгереді. Армко темірдің қыздырғанда F шамасы бір қалыпты азаяды. Бүгін қарастырған тақырып бойынша осында әдебиеттер және де магистранттарға қойылатын сұрақтар. Бірінші сұрақ. Спектрден мезобарлық бандтар жылуының ықтималдығын қалай анықтауға болады? Екінші сұрақ. Кристалдың қасиеттерін анықтайтын шамалар. Үшінші сұрақ. Кристалда атомдар қоршауының байланысы қалай бағалайды? Төртінші сұрақ. Аустинит торына көміртек адросының енуі қандай әсер етеді? Қандай әсер береді? Бесінші сұрақ. Неге феррум 27 никель қорытпасында магниттік ауысулар гамма фазының қасиеттеріне әсер келтірмейді? Тыңдағандарыңызға рахмет.